Атыраулық фермерлер үшін жағымды жаңалық. Келер жылдан бастап егін суаруға бөлінетін субсидия мөлшері 85%-ға дейін көтеріледі. Өңір басшылары мен ауыл шаруашылығы министрлігі арасындағы келісім нәтижесінде осындай мәміле жасалды. Бұл хабарды естіп қуанған жергілікті шаруалар егістік көлемін арттыруға әзір. Жердің жайын жақсы білетін фермер Енесей Юн Атырау өңіріне 20 жылдан бері егін өсіріп келеді. Биыл 250 гектарға көкөніс пен бақша дақылдарын егіпті. Диқан бір маусымның өзінде суға 10 миллион теңге жұмсайды. Мемлекет беретін сомада сол мөлшерде болмақ. Тяжело вообще, заметно второй. Қиындықты сезініп жүрміз. Дәл көктемгі жұмыстармен қабат суға 50% субсидия алу үшін алғашқыда суға толық сомасын төлейміз. Қаржыдан қысыламыз. Мәселен менде бір айға 4 миллион кетті. Атырау облысында басқа өңірлермен салыстырғанда суармалы судың текше метрінің құны жоғары. Мемлекет соның 50%-ын береді. Енді бұл жәрдем қаржы 85%-ға дейін көтерілмек. Это будет являться большим подспорьем для развития. Суға берілетін субсидия көлемінің ставкасын 85%-ға дейін ұлғайту өңірдің ауыл шаруашылығын дамытуға мемлекет беріп отырған үлкен демеу. Күрделі климаттық жағдайларын ескерсек, Атырау облысы үшін судың текше метрі тым қымбат. Шаруалар мемлекет беретін демеу қаржының көлемі ұлғайса, келер жылдан бастап егістік алқаптың аумағын арттыруға әзірміз деп отыр. Вот, например, это узнал. Бұл жаңалықты ести салы картопты алқапты ұлғайтамын деп шештім. Өйткені оған сұраныс көп. Оның үстіне көкөніс құны айтарлықтай төмендеп кетеді. Картоп 110 теңге тұрса, өзгелері 20%-ға арзандайды. Биыл Атырау аймағында 8,5 мың гектарға егін егілген. Оның 2,5 мыңдайы көкөніс, 1 мың гектары бақша дақылы, 5 мың гектарға картоп пен мал азығының дәні себіліпті. Жергілікті бюджеттен егін шаруашылығын 4 бағдарлама бойынша субсидиялауға 208 миллион теңге бөлінген. Қазір бұл салада 400-ден астам шаруа қожалығы мен 4 мыңдай адам айналысады. Азида Төребекқызы, Алия Жаметова, Нұрбол Мұғалім, Астана телеарнасы.